Бұл ойынымызды қазір мамасы мен баласы жалғастырады. Біздер Кәусар мен Сартай үшеуміз, әкесі, балаларға демеуші боламыз. Мә, өтірік айтамын, жанкүйер боламыз. 1, 2, 3. Жарайсыңдар. Мамасы екеу, баласы үшеу. Бекарыс, Бекарыс, Бекарыс деп төртеу. Жарайсың, Бекарыс. Мамасы қалып қойды. Кеттік. Бол, бол, тез, Бекарыс, Бекарыс, Бекарыс. Жарайсыңдар. Тез, тез, тез. Бәрекелді. Енді санаймыз тез, тез, қанша, кімде қанша, тез. Жылдамдыққа санаймыз. Екеу. Сартай, давай, давай. 12. 12. Бекарыс, сенде қанша? 15. Жарайсың, бүгінгі ойынымызда Бекарыс жеңіске жетті. Құттықтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.